Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 46-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы түбір мен қосымша. Уақытыңды бағала. 33-ші жаттығу мәтінді тыңда. 1 минут. Отбасында бәрі де өз уақытында жүріп тұрғанды жақсы көретін. Тек Талғат қана үнемі кешігіп жүретін. Талғат, кел, тамағыңды іш, деп шақыратын шешесі. Қазір 1 минуттан кейін барамын деп Талғат кітабын оқи беретін. Бұл оның әдеттегі жауабы еді. Ылғи осылай дейді. Бір күні мектепте шаңғы жарысы өтті. Талғат шаңғыны жақсы тебеді, бірақ ол жеңімпаз болған жоқ. Оның жолдасы 1 минутқа озып келді. Талғат екінші орын алып, үйге көңілсіз болып қайтты. Талғат біраз ойланып, 1 минуттың адам өміріндегі маңызын енді ғана түсінгендей болды. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қой. Отбасыңда өз уақытында жасаған ұнатасың ба? Отбасыңызда кім әдетте үнемі кешігіп жүреді? 1 минут өміріңізде шешуші рөл атқарған кездері болды ма? Мәтіндегі негізгі ойды анықта. Талғат шаңғы теуден жарысқа қатысқан кезде 1 минуттың өзі маңызды екенін, жеңіліп қалғаннан кейін бірден түсінді. Бірақ ол кезде тым кеш еді. Талғат бір минуттың рөлі бар екенін түсінді ме, оны түсінуге не себеп болды? Мәтін мазмұны өз ойыңды қысқаша жаз. Уақыт ол біздің өтіп жатқан өміріміз. Біз мұны көбіне біле бермейміз. Уақытымыз өте қуанамыз. Адамның босқа кеткен уақытын кері қайтару мүмкін емес. Біз өзіміз уақытты үнемдеп, босқа жібермеуге тырысуымыз керек. Мен 3-ші сынып оқушысымын, өз уақытымды құр босқа өткізбеймін. Қосымша жалғанғанда кейбір түбір сөздердің жазылуы өзгереді. Кітап, кітабы, мысалы п дыбысы, ұяң дыбысы бға өзгереді. Парақ, қатаң дыбысқа аяқталып тұр. О, жалғау-жалған кезде қ дыбысы ғ дыбысынан өзгереді. Әріп, әрпі, халық, халқы. 34-ші жаттығу суреттегі сөздерді жұптастырып жаз. Ерік, еркі, орын, орны, көрік, көркі. 35-ші жаттығу мақалды қатесін түзеп жаз. Ел көркі мал, өзен көркі тал. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.